Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тажымұханова. Қостанайда мектептер мен балабақшаларда қауіпсіз онлайн бейнебақылау жобасын іске қосу жоспарланды. Мамандар атап кеткендей, ата-аналардың камераларды көрулеріне болады. Сонымен қатар мобильді қосымша арқылы ауруханалар мен емханалардың науқастары дәрігерлердің жұмысын бақылай алады. Өткен жылы Қостанай облысында цифрландыру шараларымен 11 сала қамтылды. Айталық білім саласында балаларды кезекке қою және балабақшаға қабылдау қызметі автоматтандырылды. Жақында бірінші сыныпқа балаларды және колледжге абитуриенттерді қабылдау ісі электрондық форматқа көшеді. Сонымен қатар мектептер мен балабақшаларда қауіпсіз бейнебақылау жобасын іске қосу жоспарланды. Бейнекамераларды ата-аналар көріп отырады. Ағымдағы жылы елордалық көмек орталығының үлгісінде Қостанай қаласында 109 кол орталық диспетчерлік қызметі бірыңғай 109 нөмірмен жағдайға талдау жасау орталығы болып қайта құрылады. Әлеуметтік маңызды нысандарда камералар орнатылып, қалалық қызметтердің мәселелерін, азаматтардың шағымын қабылдау, бірыңғай терезе бойынша шұғыл шешімдер қабылдап, жауаптар беру іске асырылады, дейді ақпараттандыру мемлекеттік қызмет көрсету және архив басқармасының басшысы Еркебұлан Әбдікәрімов. Предоставление ответов по принципу одного окна, в том числе через социальные сети. Қостанайда өткен жылы Smart City мобильді қосымшасы іске қосылып, мамандардың сөзінше оның 4000-нан астам пайдаланушысы бар. Ал облыс орталығында тұрғындардың саны 220 мың болғандықтан бұл көп емес. Бірақ қосымшаны әзірлеушілер атап кеткенде, биыл енгізілген жаңа шаралар жағдайды жақсартуы мүмкін. Бір ай бұрын біз Астанада сырқат парақтарын тексеру мүмкіндігін іске қостық. Екінші қала Қостанай. Яғни анықтамалардың, құжаттардың заңдылығын тексереміз. Сонымен қатар 083, 086, 094, 095 анықтамалардың да заңдылығын тексеруге болады, дейді елорданы тұрақты дамыту орталығы серіктестігінің өкілі Виталий Пустовойтенко. И сегодня вот я заявляю, мы опубликовали в мобильном приложении Smart Kustanay такой сервис, где можно проверить легальность справок 086, 083, 094, 095. Дәрігерлердің жұмысын бағалау сервисін іске қосу әзірленуде. Дәрігерлердің кабинеттерінде арнаулы код жазылған кестелер орнатылады. Науқастар кодты сканерлеу жолымен Smart Kustanay мобильді қосымшасы арқылы дәрігердің жұмысына пікір білдіреді. Сонымен қатар Smart Kustanay чат-бот әзірленді. Ол Telegram қосымшасында интерактивті қызмет алуға мүмкіндік береді. Пайдаланушы айыппұлдар жөнінде, учаскелік инспектор немесе қай емханаға тіркелгені жөнінде, сабақтың болмайтына немесе жолдардың жабылғаны туралы да біле алады. Биыл қостанайлықтарға жаппай латын әріптерін үйретуге 22 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Ал кәсіпкерлердің ғимарат атауларын латын әріптерімен дұрыс жазулары үшін тілдерді дамыту басқармасына жүгінулеріне болады. Биыл қазақ әріптерінің латын графикасына ауыстыру шараларына 22 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Тілдерді дамыту басқармасы атап кеткендей, ашық сабақтар, ғылыми конференциялар және бұқаралық ақпарат құралдары арқылы адамдарға латын тілін үйретуді қолға алды. Облыста ауқымды жұмыстар атқарылуда. Аталған іске Нұршаңырақ қоғамдық қоры, Келешек 2050, Үміт Надежда қоғамдық қорлары секілді азаматтық қоғам өкілдері қатысуда. Қазақ тілін латынға көшіру бойынша барлық жобалар халықтың түрлі топтарын қамтуда. Олар ауыл тұрғындары, студенттер, жастар, мектеп оқушылары, дейді облыстық тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Кенжеғали Бимағанбетов. Латиницу охватывает различные слои населения. Это и взрослое население, жители сельских регионов, студенты, молодежь и другие, и участники школ. Тілдерді дамыту басқармасы атап кеткенде, біреулер тілдерді оқыту орталығынан латын әріптерін үйренсе, басқаларының теледидардан латынша жазуды үйренулеріне болады. Алауда латын әріптерін үйрететін 5 минуттық сауат ашу бағдарламасы бар. Оны Мөлдір Мұқышева жүргізеді. Эфирге 2 бағдарлама шықты. Латын әріптерін оқыту бағдарламасы тілдерді дамыту басқармасымен бірлесіп әзірленді. Осы бағдарламаның көмегімен жаңа қазақ әліпбиін үйренуге болады. Бұл халыққа үлкен көмек болады, дейді Қазақ редакциясының жауапты редакторы Мадина Бултаева. Алфавит основан на латинской графике. Оно полезно как для взрослого, так и для более юного населения. Оқыту бағдарламасы аптасына 2 рет шығады. Сейсенбіде және бейсенбіде сағат 18:20. Мадина Бултаева бағдарламаны Алаудың сайтында латын сабақтары бөлімшесінен кез келген уақытта көруге болатынын айтады. Бұл жұмыспасты адамдар үшін өте тиімді. Қаладағы барлық қоғамдық орындар атауларды латынға ауыстырылуда. Мемлекеттік органдар біртіндеп атауларын латын әріптерімен жазып жатыр. Қаладағы жеке кәсіпкерлер де өздерінің ғимараттарында латынша жазып қойғанын көреміз. Бірқатар адамдар ағылшын тілінің әріптерімен латын әріптерін шатастырады, дейді Кенжеғали Бимағанбетов. Многие, да, частники, мы тоже, когда по городу проезжаешь, да, видим название, пишутся на латинце. В принципе, здесь некоторые люди путают, где буквами, скажем, английского языка,
А где буквами казахского языка? Кенжегали Бимагамбетова атап кеткендей, қаладағы барлық ілінген жазулар бекітілген нормаларға сай келеді. Кәсіпкерлерге атауларды латынға аударуда тілдер басқармасы көмектесуге дайын. Қазір жарнама кезек береміз, сосын хабарымыз ары қарай да жалғаспақ.